саламатсыздар ма құрметті оқушылар бүгін бізде дүниежүзілік тарих сабағы сабақ тақырыбы 20-шы ғасырдағы дүниежүзілік соғыстардың халықаралық қатынастар жүйесіне әсері осы тақырыптың бірінші сабағы ал қазір экранда сіз көріп тұрсыз көмек ретінде сізге берілген мәлімет мысалы осы тарихи оқиғада 38 мемлекет қатысты оның барысында 10 миллион адам қаза болды. Сонымен берілген фото мен және берілген мәлімет арқылы біз анықтадық. Ол бірінші дүниежүзілік соғыс. Сонымен бүгінгі сабақта біз бірінші дүниежүзілік соғыстың себептері мен салдарын, 1918 жылдардағы соғыс әрекеттерінің барысын және Версаль-Вашингтон жүйесі туралы білеміз. Енді бірінші дүниежүзілік соғыс туралы қысқаша мәлімет берейік. Сонымен бірінші дүниежүзілік соғысының мерзімі 26 шілдеде 1914 жылы басталды, 1918 жылы 11 қарашада аяқталды. Соғыс ауқымына көңіл аударсақ, оған біз алдында айттық, 38 мемлекет қатысты. Соғыс барысында 10 миллион адам қаза болды, 20 миллионнан астам жараланды, екі әскери саяси одақ қатысты, Антанта және Штық одақ. Кейін Штық одақтың атауы өзгеріп, Төрттік одақ деп соғыс аяқтады. Бірінші дүниежүзілік соғыстың себептері, ол бірінші, монополистік ұлы державалық топтардың қарама қайшылығы. Екінші, Еуропадағы аймақтық және отарлық талаптар, басқыншылық саясат. Үшінші, екі әскери саяси блокқа бөлінген державалардың қарама қайшылығы. Яғни, Антанта мен Штық одақтың арасында жерлерді, отарларды қайта бөлісу үшін күрес басталады. Сонымен Антантаға кірді Ұлыбритания, Франция, Ресей және олардың жақтастары. Штық одақтан құрамына кірді Германия, Австро-Венгрия, Италия және олардың одақтастары. Бірақ, балар, мына одақтардың құрамына кіретін мемлекеттер соғыс барысында өзгереді. Бірінші дүниежүзілік соғыстың түрткі себебі болды. Ол 1914 жылы 28 маусымда Сараево қаласында, Сербияның астанасында. Австро-Венгрия мұрагері Франц Фердинанд қастандықпен қаза тапты. Нәтижесінде осы оқиғаны пайдаланып, 1914 жылы 28 шілдеде Германияның қолдауымен Австро-Венгрия Сербияға соғыс ашты. Ал 1914 жылы 29 шілдеде Ресей жаппай мобилизация бастады. Өйткені Ресей мен Сербияның арасында өзара көмек көрсету туралы шарт болған. Ал жауап ретінде 1914 жылы 1 тамызда Германия Ресейге соғыс жариялады. Ал Ресей мен Франция бір одаққа кіргеннен кейін 3 тамызда Франция соғыс ашты. Балар картаға қарасақ, 1-ші дүниежүзілік соғыстың мына екі одақтың жағдайы әртүрлі болды. Әсіресе Штық одақтың мемлекеттері екі жақтан Антанта мемлекетпен қоршалып тұрды. Мысалы, Германия, Австро-Венгрия, Италияның батыс жағында Франция мен Англия тұрса, шығыс жағында Ресей тұрды. Сондықтан Штық одақ мемлекеттерінің әсіресе Германияға соғыста екі майданға соғысу керек болды. Бірақ қандай күшті мемлекет болса да, екі майданға соғысу мүмкін емес. Сондықтан осы соғысқа дайындалған Германия Шлиффен жоспарын құрады. Шлиффен дегеніміз ол Германияның бас штабының генералы болған. Сол генерал Шлиффен жоспары бойынша Германия тез арада Бельгия арқылы француз әскерін талқандап, Францияны соғыстан шығару мақсаты болды. Бірақ алайда Марна шайқасы бұл жоспардың жүзеге асыруына кедергі келтірді. Және Германия Францияның шекарасын бұзып
күтпеген жерден шабуыл жасағаннан кейін Франция өз одақтасы Ресейден көмек сұрайды. Көмек ретінде 1914 жылы 20 тамызда Ресей әскері Шығыс Пруссия мен Галицияға кірді. Ал Германия мәжбір болады Батыс Майдандан, Франциядан бірнеше дивизияларын Шығыс Пруссияға көшіруге. Нәтижесінде бірінші дүниежүзілік соғыста екі негізгі майдан құрылды. Батыс майдан және Шығыс майдан. Ал енді көрейік, 1914 жылы қандай негізгі оқиғалар осы екі майданда болды. Жаңа біз айтқан сияқты, Батыс майданда 1914 жылы тамыз айында Германия әскері Бельгия арқылы Францияға кірді, Шлиффен жоспарын орындау үшін. Бірақ Шығыс майданда жаңа айттық, 1914 жылы 20 тамызда орыс әскері Шығыс Пруссия мен Галицияға кірді. Бірақ Германия Батыс майданнан бірнеше дивизияларын шығысқа көшіргеннен кейін олар 1914 жылы 26-30 тамыз аралығында Мазурск батпағында орыстарды жеңді. Яғни орыс әскерлерін Шығыс Пруссия мен Галициядан айдап кете бастады. Ал Батыс майданда қандай жағдай осы кезінде қалыптасты? Француз әскерлері Ресей берген мүмкіндігімен пайдаланып, өз әскерлерін жинақтап, Марна өзенінің жағалауында Германия әскерлерін тоқтатуға тырысты. Осы жерде 1914 жылы 42-те бірінші дүниежүзілік соғыстың ірі шайқастардың бірі Марна шайқасы болды. Осы шайқасқа 7000 зеңбірек, 2 миллион жауынгер екі жақтан қатысты. Ал 1914 жылы Ұлыбритания Суэц каналын қорғау үшін өз әскерлерін Палестинаға бағыттайды. Ағылшындар мен түріктер арасында қарсылық басталып, Месопотамия майданы құрылды. Ал 1914 жылы желтоқсанда Шығыс майданда Кавказ түрік мен орыс әскерлері арасында ұрыс басталды. Қара теңізден Үрми көліне дейін Кавказ майданы құрылды. Ал 1914 жылының нәтижесін айтсақ, сонда Францияны соғыстан шығару Германияның стратегиялық жоспары бұзылды. Яғни қысқа мерзімде соғысты аяқтау Германияның жоспары жойылды деп айтуға болады. Ал Англия теңізде үстемдік орнатып, Африка мен мұхит аралдарындағы немістердің отарларын өз бақылауына алды. 1915 жылы Батыс майданда 22 сәуірде Ипр шайқасы болды. Ипр шайқасының тарихқа кірген ерекшелігі, немістер алғашқы рет улы газ қолданды. Яғни, адамзат тарихында алғашқы рет химиялық қару қолданылды. Ал 1915 жылы мамыр айында Адриат жағалауын иеленуді ойлап, Италия Антантаны қолдады. Алайда австриялықтардан жеңіліске ұшырайды. 1915 жылы 42-те Болгария Германияны қолдап соғысқа кірді. Австро-болгар әскерлері Сербияны толық басып алады. Нәтижесінде Антантан құрамында және Үштік одақтың құрамында өзгерістер болады. Яғни Үштік одақтан Италия кетіп, Антантаға қосылады. Ал Германия Австро-Венгрияны қолдап, Болгария мен Түркия соғысқа кіреді. Нәтижесінде төрттік одақ құрылды. Ал Шығыс майданда мамыр айында орыстар Польшаны, Галицияны және Литваны тастап шегінуге мәжбүр болды. Нәтижесінде 1915 жылындағы жорық төрттік одаққа стратегиялық басымдылық әкелді. 1916 жылы бірінші дүниежүзілік соғыстың тағы бір ірі шайқасы Верден шайқасы болды. Ол 1916 жылы
Ақпан, Наурыз аралығында болды. Ол шайқас тарихқа Верден қырғыны деп кірді. Мысалы, немістер осы шайқаста 600 мың адамынан айрылды. Ал 31 мамырда Ютландия түбегінде әрі теңіз шайқасы болды. Оған 250 әскери кеме қатысты. Немістер ағылшындардан жеңілді. Және тағы бір ірі шайқас шілде тамыз айында болды. Сома шайқасы. Ағылшындар тұңғыш рет танк қолданылды. Және шығыс майдандағы оқиғалар. Маусым тамыз аралығында орыс әскерлері генерал Брусиловтың қолбасшылығымен шабуылға шықты. Нәтижесінде Румыния мен Грекия Антантаны қолдап соғысқа араласады. 1916 жылы соғысушы елдерде әлеуметтік, экономикалық және саяси дағдарыстың пісіп жетілуі қалыптасады. 1917 жылы бірінші жүзілік соғыстың барысында жағдай осындай болады. Батыс майданда 1917 жылы Ақпан Наурыз аралығында Палестина мен Месопотамия майданы ағылшындар белсенді ұрыс жүргізіп жатты. Ал сәуір айында Ақш Антанта жағында соғысқа қосылды. Ал Ресейде Ақпан Наурыз аралығында Ақпан буржуазиялық демократиялық революция болды. Және қазан айында Ресейде қазан төңкерісі болып, большевиктер Германиямен бітім келісуге әкелді. Яғни шығыс майдан ыдырады. Ақыштың араласуы теңіздегі соғыстың Антанта күштерінің үстемдігін орнатты. Кеңестік Ресейдің соғыстан шығуы 1918 жылы 3 наурызда Брест-Литовск бітім келісімімен бекітілді. Оған Ресей, Германия, Австро-Венгрия, Болгария, Түркия қол қойылды. Нәтижесінде Брест-Литовск келісімі бойынша Ресей айырылды. Литва, Курляндия, Лифляндия, Исландия және Белоруссияның бір бөлігінен. Түркияға Кавказдағы Карс, Ардаган және Батуми өтті. Украина мен Финляндия дербес жеке мемлекеттілікке ие болды. Яғни Брест келісімі бойынша Ресей 1 миллион шаршы километр аймағынан айырылды. Қызыл әскердің біршама бөлігін таратуға міндетті болды. Ал 27 тамыз келісімі бойынша Германияға 6 миллиард марка контрибуция төлеу тиіс болды. Осы Брест-Литовск келісімінің нәтижесінде Германия шығыс майданды жапқаннан кейін күлі күштерін енді батыс майданға бағыттады. Нәтижесінде 1918 жылы шілде айында Германия 5 шабуыл ұйымдастырды. Марнада болған ұрыстан кейін тек қана шегінуге бірақ мәжбүр болды. 1918 жылы 40 қазан айында Антанта барлық майдан бойынша шабуылды бастады. Нәтижесінде 29 қыркүйекте Болгария, 30 қазанда Түркия, 3 қарашада Австро-Венгрия тізе бүкті. Ал 11 қарашада Париждің жанында Кампин деген жерде Германия жеңілгенін білдіретін келісімге қол қойды. Осымен бірінші дүниежүзілік соғыс Антантаның жеңісімен аяқталды. Ал құрметті оқушылар, енді осы бірінші дүниежүзілік соғыстан алған білімдерімізді бекітейік. Сол үшін бірінші тапсырманы орындайық. Балалар, уақыт сызығына рет-ретімен оқиғаларды орналастырыңыз. Бірінші Марна шайқасы, Верден, Сомма, Ипр шайқастары беріледі. Бесінші Ақшының соғысқа кіруі. Ал уақыт сызығында жылдар беріледі. 14, 15, 16, 17, 18 жылдар. Осылардың асына сан мен мына шақастарды сәйкестендіріңіз.
Мен ойымша, бәрі сәтті болды. Енді өз білімдерімізді тексерейік. 1914 жылы Марна шайқасы болды. 1915 жылы Ипр шайқасы болды. 1916 жылы Верден мен Верден шайқасы және Сома шайқастары болды. Ал 1917 жылы Ақыш соғыс кірді. Бірінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуы женпас мемлекеттер алдына мынадай мәселелер қойылды. Өздеріне қолайлы халықаралық қатынастардың жаңа жүйесін қалыптастыру. Ірі державалар ықпалын жүргізетін салаларды айқындау. Оларды соғыс шарттарына сай келтіру. Германияның отарлары мен Түркияның иеліктерінің тағдырын шешу. Осы мәселелерді шешу үшін 1919 жылы қаңтар маусым аралығында Париж бітім конференциясы жұмыс жасалды. Осы Париж бітім конференциясына қатысты 27 мемлекет, бірақ негізгі шешімдер үш ел қабылдады. Ол Ұлыбритания, Франция, Ақш. Бірақ осы конференцияға шақырылған жоқ Ресей және жеңілген мемлекеттер. Ресейді шақырылмаған себебі Ресейде кеңестік үкімет орнағаннан кейін мына батыс державалар оны мойындаған жоқ, заңсыз деп сана. Ал жеңілген мемлекеттердің тағдырын өздері жеке шешіп, кейін ғана жеке-жеке осы мемлекеттермен бітім шарттарына қол қойылды. Ал осы конференцияға қатысқан ұлы державалардың алдында қойған мақсаттарын қарастырайық. Ақш жаңа әлемдік тәртіп орнату үшін 14-тік тармақ бағдарламасымен президент Вильсон шықты. Осы бағдарлама бойынша Ақштың мақсаты болды әлемдік жетекші ретінде орналастыру. Және осы мәселелерді орындау үшін халықаралық ұйымды құру, ұлттар лигасын. Ал Ұлыбритания осы конференцияда қойылған мақсаты соғыста қолға түскен олжаларды заңдастырып, өзінің әлемдік аренада ықпалын арттыру. Ал Францияның мақсаты болды өзінің басты қарсыласы Германияның әлсіреуі, Еуропада жетекші орын алу, жаңа отарлық иеліктерден мол үлес алу. Нәтижесінде 1919-20 жылдары Германия, Австрия, Венгрия, Болгария және Түркиямен бейбіт келісімге қол қойылды. Жеңімпаз елдер әлемнің соғыстан кейінгі қалыптасуына арналған Версаль жүйесін құрды. Балар, енді картаға көңіл бөліңдер. Енді нақты көрейік. Версаль конференция бойынша Германияның тағдыр қала шешілді. Аумағының, Европадағы аумағының 8-1 көлемінен айрылды және Африкадағы мұхит аралдардағы отарларынан айрылды. Ал Рейн сол жағалауы 15 шақырым одақтастар әскерінің қарамағына өтті. Және Рейннің оң жағалауы 50-60 шақырым қарусыздану аймағы құрылды. 100 мыңға дейін әскері қысқарылды. Әскери авиация, суасты флотына тыйым салынды. Айыппұл төлеуге міндеттелді. Осы шешімдер кейін Германияның халқының наразылығын тудырады. Реваншизм идеясын пайда болуына әкеледі. Ал Австро-Венгрия ыдырағаннан кейін пайда болған жаңа мемлекеттер. Ол Австрия, Венгрия, Чехословакия, Югославия. Бір қатар аймақтар Австро-Венгрияның Италия, Польша, Румынияға берілді. Ал Болгария бір қатар аймақтарын Румынияға, Югославияға, Грекияға өтті. Яғни Версаль конференция бойынша Европада жаңа шекаралық жүйе құрылды. Жаңа мемлекеттер пайда болды. Осы аталған жаңа мемлекеттерден басқа, бірінші дүниежүзілік соғыс нәтижесінде
бірнеше империя жойылды. Ол ең бірінші Ресей империясы, Германия империясы және Австро-Венгрия империясы мен Осман империясы. Осы нәтижелер Европада жаңа мемлекеттердің пайда болуына әкелді. Ал Түркияның тағдыры 1920 жылы Севр келісімі бойынша шешілді. Түркия бойынша ұлы державалардың жартылай отары ретінде айқындалды. Аумағы Кіші Азияға дейін қысқарды. Еуропалық қаймақтары Грекияға берілді. Араб жеріндегі иеліктерін Ұлыбритания мен Франция өздері бөліп алды. Босфор мен Дарданел бұғазы халықаралық комиссия бақылауына өтті. Тек қана 1923 жылы Түркия тәуелсіз республика жарияланып, Лазан конференциясында Түркияның тәуелсіздігі мойындалды. Париж-Версаль конференциясында Ұлттар Лигасы халықаралық ұйымы құрылды. Ұлттар Лигасы бейбітшілікті сақтау жөніндегі ұйым ретінде құрылды. Ұлттар Лигасы Германия мен Түркияның отарларына тәуелсіздік бермеді. Осы аймақтарды дамыған мемлекеттер өз қамқорлығына алады деп жариялады. Осындай басқарудың әдісі мандаттық жүйе ұсынылды. Мандаттарға ие болды Ұлыбритания, Франция, Жапония. Ал енді Версаль жүйесін сипаттамасында тоқталсақ, бірінші қарама-қарсы сипаттамасы. Бірінші Германияны әлсіретуге тырысты. Кейін төңкерісті тұншықтыру үшін неміс буржуазиясына көмек көрсетті. Антидемократиялық сипаты. Әлемдегі аймақтық бөліністер сол аймақтағы халықтың мүддесін ескерген жоқ. Империалистік сипаттамасы. Әлемге төңкерістік қозғалыстар тарамау үшін кеңестік Ресейді халықаралық оқшаулауға қол жеткізді. Мандаттық жүйе құрып, отарлық жүйені сақтап қалды. Яғни, әлемді бөлісу Версаль жүйесіндегі қарама-қарсы және антагонистік сипаттағы күштер анықтаған принциптер бойынша жүзеге асты. Тынық мұхиттың мәселелерін, қиыр шығыстағы мәселелерді шешу үшін 1921-1922 жылы Вашингтонда 9 мемлекет конференцияға жиналады. Осы Вашингтон конференциясының маңызды үш құжаты шықты. Ол 9 держава шарты, 5 держава шарты және 4 держава шарты. 9 держава шартының мазмұнына тоқталсақ, ол ең бірінші Қытайдың тәуелсіздігі жарияланды. Жапония Қытайдағы беделінен айырылды. Бірақ Қытай тәуелсіз жеке мемлекет ретінде тек қана өкінішке орай қағаз жүзінде қалды. Қытайға ашық есік саясаты жарияланды. Яғни, дамыған елдер Қытайды 19 ғасырдағы сияқты жартылай отар ретінде қабылдап жалғастыра берді. Ал бес держава шарты теңіз қару жарақтарын шектеуге әкелді. Осы бес держава шарты ең бірінші ақыштың тынық мұхиттағы үстемдігін бекітті. Төрт держава шарты тынық мұхит бассейндегі мүдделері мен өз құқықтарын бірлесе қорғау туралы шешім қабылдады. Вашингтон конференциясы өзінің шешімдерімен соғыстан кейінгі әлемдік құрылымдағы жаңа халықаралық қатынастар жүйесіндегі қалыптасуды аяқтады. Версаль-Вашингтон жүйесі деген атауы алды. Енді екінші тапсырмаға көшейік. Версаль-Вашингтон жүйесіне сипаттама беріңіз. Үштен кем емес сипаттама береміз. Осы берілген кестедегі сипаттаманы анықтаңыз. Қарама-қарсы сипаттамасы, антидемократиялық сипаттамасы, империалистік сипаты. Сабақтың барысында алған білімдерімізді еске алып, осы
кестені толтырайық. Сонымен біздің сабағымыз аяқталды, қорытынды жасайық. Сабақ барысында біз бірінші дүниежүзілік соғыстың себептері мен салдарын, 1914-1918 жылдардағы соғыс әрекеттерінің барысымен және Версаль-Вашингтон жүйесімен таныстық.